فَمَنْ فَرَضَ ف۪يهِنَّ الْحَجَّ Kimde kim bu ayda harçlıkta özüne mündettir, men atkaram deyip sabırga şıkatın bolsa, فَلَا رَفَسَ وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِ Onda harçlıkta yatsız tağırıplardan saktansın deydi. Erkek ben ayelden arasında nerselerden. Müldem ne jaqqa jaqındatmasın deydi. Gün menin huzuruma kele atqandaysın deydi sen. Harçlıkka baratqanda. Kağbanın aldına. Kördüz be? Sosun وَلَا فُسُوقَ Sosun boyusun boğu. Münezi görsetu, özüm bileyim degen nerselerde. O firmanın arasında özü baykalad özü. Jağ, gitti tıngdamay jürgen adamda. Özü baykalıp kalad. Kimge boyusun beysin özde? Git aytadı, anjaqqa baru kerek. Jok tıngdamay, jok men bulay baram degende. Boyusun boşluk degen nersen körüp kalmayık deydi biz. Qarjılıqqa siz niyettenip atqan kezde. Wala jidal, susun, talasıp jürgeniñdi müldü görmeyin deydi qarandar. Dawlasu, talasu, bir nerseni dalillewge tırısu o jerde. Aqtalu, müldü körsetpe deydi özüñdi. Мен көрейін қорқып тұрған, қалтырап тұрған құлдың келгенін дейді. Өйткені ол қажылықтан анасынан жаңа туғандай адам қып қайтарғым кеп тұр дейді мен таптаза алып та. Ал оны іздеп келген жүрек көріну керек та. Ва ма тафалу мин хайрин яъламху Алла. Сол қажылықта қандай да бір хайырды жасасаңдар, Алла Тағала біледі дейді оны. Не жасап отқандарыңды. Allah'ның білгені жеткілікті болсын дейді. Әр бір жақсы амал істегенде Алла Тағаланың білгені ғана жеткілікті болсын. Үміт дейді одан кейін қараңыз. Сол сапарға шығып атқан кездерінде қажылыққа дейді. Ва тазауваду. Ана жол азықтарыңды, жабдықтарыңды, қамдарыңды қалыңдар. Чемоданға салыңдар. Нау керек, нау керек, нау керек деп чемодан жапқан кезіңізде айтады. Сосын мына қамды, мына жабдықты, мына жол азықты ұмытып кетпе дейді. Ол не деген сұрақ қойсақ, қараңыздар. Ва тазаввуду ва инна хайру задит тақва дейді. Ең жақсы жол азық тақуалық дейді. Мына чемоданның ішіндегілердің бәрінен ең артығы тақуалық дейді. Өйткені мен сені жолда сынайым дейді. Жолда мен сені сынайым дейді. Сен ойлағандай болмайды. Мен қалағандай болады. Мен сені көлікте сынайым. Мен сені аэропортта сынайым, мен сені сол жаққа барғанда сынайым, ана чемоданыңды жоғалып кетуі мүмкін. Қандай күйде боласың сен? Егер сен жаңағы тақуалық деген жабдықты алмасаң, чемодан саған қызықсыз болады ол. Ең басты нәрсе мынаны жоғалтып алмасам Раббым деп жүресің қажылықта. Сосын кейін чемоданың ана жақтан айналып қайтып келеді, фирма чемоданыңыз кепті деп, сынақтан кейін. Ол өмір сондай өзі. Сондықтан айтады фаттахуни, менен абайлаңдар, я улил әлбәб, ей ақыл иелері, менен абайлаңдар, маған тақвалық қылыңдар деп отырды.